Бірде-бір шағым назардан тыс қалмайды. Жеке-жеке талдау жүргізіліп, заң аясында шешім шығарылады. Бүгін Нұр Отан партиясы жандағы қоғамды қабылдауға қатысқан мемлекеттік қызметтері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев осылай деді. Төраға 20-ға жуық азаматтың арызын тыңдап, жұмыс дәптеріне түртіп алды. Мәселенің мән-жайын анықтағаннан кейін барлық өтініш-шелеріне жауап берді. Жалпы республикалық қоғамды қабылдау бөлмесіне апта сайын жоғары лауазым иелері келіп, халықтың мәселесін тыңдайды. Онда көтерілген проблеманың жартысына жуығы оң шешіледі.